Сәлем, достар! Эфирде өздерімен бірге «Ирен де жирен» бағдарламасы. Дина, біз бүгін қандай өнер түрін үйренеміз? Ол үшін бізге планшет көмекке келеді. Таптым! Нені таптың, Нұргелді? Я, бізге де айтсаңшы. Біз бүгін қандай бұйымен танысатымыз таптым. Солай ма? Ол не екен? Күбі. Күбі? Я, қымыз айрам пісетін күбін айтамын. О, күбі жасауды үйренеміз бе бүгін? Бірақ ол үшін шебер табуымыз керек қой. Мен күбі жасайтын бір шеберді білем. Бәріне алдын ала дайындалып келіпсің ғой? Я, біз бүгін тұрысқан шеберге барамыз. Ендеше не тұрыс? Кеттік. Дина, сенімен кім баратын алдымен шешіп алайық. Шынында да оны қалай шешеміз? О, келістік. Нұрдәулет, бастаймыз ба? Бастай. Керемет, үшеуміз де шеберханаға баратын болдық. Ендеше не тұрыс, жолға шығайық, достар. Кеттік. Сандығым сәнде басадау, бақытын тауып өнерден. Сұлуды тастан қашаған, үйрен үйрен шеберден. Домбыра қобы сөйлеткен, өнерден көзі халықта. Қашпаймын десем бенеттен, қам сүріп ирен жалықпа, қам сүріп ирен жалықпа. Жасаған небір шеберім, қастерлеп тортық астауын. Дәстүрлі халық өнерін, ирен де жирен достарым. Ирен де жирен достарым. Саламатсың ба, әке? Ассалаумағалейкум. Ассалам. Сәлеметсіз бе? Саламатсың ба, қарағым? О, балалар, менің шеберханама қош келдіңдер. Я, қандай бұйымдармен келдіңдер, балаларым? Менің анам күбі піседі. Анамнан күбінің пайдасы туралы көп естігенмін. Сондықтан сізден күбі жасауды үйренуге келдік. Мынау менің достарым, Нұргелді және Нұрдәулет. Менің есімім Дина. Қош келдіңдер, балаларым. Талаптарыңа нұр жаусын. Мынау арттарыңда тұрған осы бұйымдарды өздерің секілді кішкентай балалар жасаған. Мынау күбінің қасиеті ата-бабамыз ертеден сусын құйып, іркіт пісік белген ыдыс қой. Бұны жасап үйренгендерің өздеріңе жақсы. Ал олай болса, іске кірсейік, балалар. Мынау ағашты алайық. Күбіні осындай қатты ағаштардан жасайды. Ол емен, қайың, самырсын, аршаға осындай ағаштардан жасайды. Мынау күбі жасайтын күбінің бөлшек ағаштарының үлгісі. Осы бойынша ағашқа салып, сызып аламыз. А, айтпақшы, сендер Шортанды ауданы Новокубанка ауылының орта мектебінің шеберханасында тұрсыңдар. Мынау біздің мектепте әдемі мұражай музей бар. Динажан, мүмкін сен сол музейді аралап келетін шығарсың. Қайтып келіп, достарыңа не көргеніңді жаңалығын айтып берерсің. Ал маған мына екі бала көмектесе берсін. Сен музейге барып келе ғой. Жарайды ғой, онда мен көріп қайтайын. Іске сәт, достар. Кел, Нұрдәулет, көмектес бізге. Мұнда кел. Қазір міне. Онда осылай қойып кесе, кесеміз ағашты. Қолыңды байқа. Қауіпсіздік ережесін сақтау керек мұнда. Кесе қой.
А, Нурдаулет, Нургелді. Сен екеуің мына ағаштарды үлгі бойынша сызып дайындай беріңдер мен кесіп болғанша. Жарайды. Міне, осылай кесіп алған ағашымызды енді сызық бойынша сүргілеп аламыз. Ал балалар, осы сүргіліп дайындаған бөлшектерімізді қазір біріктіреміз. Ал Нұрдәулет, Нұргелді, мынау дайындап алған бөлшектеріміздің енді күбінің түбін орнату үшін мына жерден түбін ою керек. Мен өлшеп осы сызық бойынша кесіп оя берем. Ал сендер мына ағаш жақсы жымдасу үшін мында тұрған құм қағазға мынаны біркелкі мен көрсетіп берейін. Бір келкілеп. Осылай тегістеп шығасыңдар. Осылай. Не балалар осындай мына. Түбінің ойығы да дайын болды. Ал енді онда күбімізді құрастырайық. Жақсы. Ал енді бұны құрастырғанда әр шебер әр түрлі жолдармен құрастырады. Мен бұған жәнегі өзімнің осында істелген көбіні пайдаланып құрастырамын. Мынаны ішіне салам. Осылай ағашты сыммен былай тартып байлап қоям. Бостау қып. Міне жәнегі Кешінші ма? Мен көмектесіп жүрмін. Иә, көмектесіп. Мынау 9-шы ағаш. Ал енді бағанағы кесіп алған түбін осында орнатамыз енді. Ал балалар, мынау күбіміз дайын болып келе жатыр. Енді мынаның белін қырсаулау керек. Нұрдәулет, бар барлық пеш анда екі қырсау темір бар. Жарайды. Thank you.
Динажан, келдің бе? Қалай, біздің мектептің музей ұнады ма? Иә, музейді көрдім. Маған қатты ұнады. Ол жерде көп деген көне заттар бар екен. О, бәрекелді. Міне осылай көбіміз дайын болды. Енді қайна Нұрдәулет, маған піспекті бер жүрші. Піспегінде. Вот. Енді осылай дайын болды. Піспегін саламыз. Онан кейін, мынау қақпағы. Міне, балалар осылай көбіміз дайын болды. Бұны бірінші ішіне су құямыз. Ол су ағаш сіндіріп, мынаны су ағуға жол бермейді. Одан кейін майлаймыз. Сосын тобылғыменен, қайыңның қабығыменен ұстауға болады. А осылай дайын болған, ұстап болғаннан кейін ішіне жаңағы қымыз, сусын, айран сүт құйып, іркіт пісуге жарайтын болады. Ал балалар, бүгін міне күбі жасау өнерін үйрендіңдер. Мына жұмысымыз ұнады ма сендерге? Яға, көп-көп рахмет сізге. Бүгін бір тағы да жаңа өнер түрімен таныстық. Достар, анама барып көбі пісуге көмектесек. Жақсы. Сау болыңыз, аға. Сау болыңдар, балақайлар. Құлыным менің. Сәлеметсіз бе? Сәлем, балалар қалайсыңдар? Достарың дертіп келіпсің ғой? Я, мен достарым деге ертіп келдім. Қарындарың ашқан шығар, я? Балалар, бауырсақтан жеңдер, қарындарың ашып қалған болар. Анашым, біз бүгін шеберханаға барып, күбі жасау дерендік. Жәрі айсыңдар? Анашым, кішкентай кезімен күбі пісетініңіз есімде. Осы күбі пісудің пайдасы неде? Я, қызым, бүгінде сендер келеттеп, қымыз пісіп дайындап қойдым. Мінеке, құйып берейін. Абай, абай. Рахмет. Я, Қоша қаным, ата-бабамыз өздерінің жасаған әр затының қасиетін жақсы білген. Әсіресе, күбіде пісілген қымыздың пайдасы өте мол. Күбі ағаштан жасалғандықтан, ондағы құйылған айран, қымыз бұзылмайтын болған. Және күбідегі кез келген сусын өз дәрменін жақсы сақтайды. Жалпы, күбіде пісілген кез келген сусын денсаулыққа өте пайдалы. Ауырмай жүргендеріңде содан ғой. Апай, күбіде тағыда не пісіледі? Күбіде біздің күнделікті ішіп жүрген сиырдың сүтіне жасалған айран бар ғой. Соны күбіге пісіп, одан май алады. Сонымен қатар, күбіде біздің қазақтың ең пайдалы, ең дәмді сусыны қымыз да пісіледі. Сонымен қатар, күбіде піскен сүттен ұйытылған айранды, және піспеген сүттен ұйытылған қатықты пісіп, одан майын қалқып алғаннан кейін, іркіт деген сусын алынады. Осы қымызды пісу үшін де, майды түсіру үшін де, іркітті дайындау үшін де бізге не керек? Күбі керек. Жақсы түсіндік. Бүгін, достар, өздеріңмен бірге тамаша өнер түрін үйрендік. Пайдалы әрі қызықты нәрсе үйренгенге не жетсін? Ендеше әр қашанда жақсылардан үйренейік. Ал жамандықтан жиренейік. Әр аптада үйренде жиренде кездесейік, достар! Сандығын сенде басадау.